достар, бізде бар-барнасына қош келдіңіздер. Сіздермен бірге мен, Айша, және де достар, бүгін мен сіздерге сіздердің өте көп сұраған, өте көп күткен, өте көп жазған видеоларыңызды түсіретін боламын. Және де бұл видеоның аты «Менің гардеробым» деп аталады. Және де, артымдағы вешалка ол менің гардеробым. Негізі, достар, менің рум-турымды кім көрді? Бізде бір склад бар. Және де сол складты біз скоро гардеробны жасағымыз келген. То есть жасағымыз келген емес, жасаймыз скоро уже. Және де негізі мен сіздерге сол гардеробты жасап, содан кейін тағы да жаңа заттарды алып түрім келген. Бірақ та сіздер достар менің прям каждый видеомның астына жазасыздар гардероб жайлы. Сондықтан да достар, осынша киім болса да енді сіздерге көрсетуге тырысамын. Негізі менде ондай аса көп қызықты, әдемі, көп заттар жоқ. Себебі достар, мен магазинге барардың алдында өзімнің қиялымнан бір заттың түсін, оның узорларын, оның вообще қысқалығы, ұзындылығы бәрін ойластырып аламын. Және де именно менің қиялымдағы зат, киім ол вообще жоқ болады. Біресе басқа түсі болып қалады, біресе басқа размер болып қалады, біресе басқа узор болып қалады. Ал мен оны сосын алмай кетемін, себебі ол менің қиялымдағы зат емес. Сондықтан да менде аса көп заттар жоқ. И то осы заттар, осы заттардың жартысы менің полкамда жатыр қазір. Ал мына заттар менің өте көп киетін киімдерім. Яғни қазір мен далаға шықсам, осы заттардың бірін алып, сразу киініп шығып кетемін. Сондықтан да осы вешалкаға маған қазіргі ауа-райына керекті, погодаға керекті заттарды ғана осы жерге қойдым. Сіздерге оның барлығын көрсетемін. Сондықтан да міндетті түрде достар менің еңбегімді бағалап, лайк басыңыздар, подписаться етіңіздер. Себебі достар, мен сіздерге тырысып жатырмын. Кстати, 50 мың подписчик болған кезде достар, менде бір конкурс болады. Сіздер достар, бұны өте көп күттіңіздер конкурсты. Сондықтан да тезірек дәл қазір тіркеліп кетіңіздер, 50 мыңға жетсек, ой достар, конкурс прям, оның біз барлығын ойластырып қойдық. Барлығы дайын емес, бірақ уже ойластырып қойдық. Сондықтан да достар, намек түсінікті деген ойдамын. Кеттік. Қазір мен киімдерімді сразу сыртынан тезірек көрсетіп шығайын, содан кейін әрқайсысына жеке-жеке тоқталамыз. Міне менің гардеробым. Ең алдымен мен сіздерге өзімнің мектепке арналған киімімді көрсеткім келіп тұр. Негізі достар, мен жақын арада уже 2-3 күн болды. Мен жаңа школьный форма алдым. Достар, менде енді 2 школьный форма. Қазір енді мен сіздерге оларды көрсетіп шыққым келіп тұр. Біріншісі алған затым, ол менде осындай брюки. Міне осындай. Мен бұны қазір киіп көрсетемін сіздерге. Және де онымен қоса осындай рубашка, мына жерде қалтасы бар. Ол маған кішкене кеңдеу болып тұрады, бірақ ол специально сондай, себебі жабысып тұрған рубашкада ешкімге ыңғайлы болмайды. Келесісі ол менде осындай жакет. Міне мына жерінде осындай узорчигі бар, ол мына жағасы шығып тұру үшін. Осындай қарам. Бұны сабаққа да киюге болады, көшеге шыққанда да киюге болады. Бұлардың барлығын мен сіздерге бағасын жеке-жеке қазір тоқталып, киіп болғаннан кейін айтамын. Сондықтан да достар, киін болайын. Ал достар, міне мен уже киініп алдым. Міне мына жерде менде брюки. Осындай көк, темно-синий. Барлығы по правилам. Мына жерде осындай белдеу мүшесі бар. Ақ рубашка, міне кеңдігі осылай тұрады, және де жаңағы жилетка. Және де достар, мына рубашканы шығаруға болады, қазір мен шығарамын. Шығарсақ тоже әдемі көрінеді. Міне. Және де достар, біз осы үш затты да бір магазиннен алдық.
Ол магазиннің аты кімге керек? Комментарияға жазып кетіңіздер, себебі бұл интернет магазин. Және де осының әрқайсысы бізде 5500 теңге тұрды. Себебі сіздер менен комментарияға бәрі сұрайтындарыңызды біліп тұрмын. Міне осындай лук менде мектепке. Конечно же, шляпки, брюки, рубашка, және де осындай жилетка. Өте әдемі көрінеді менің ойымша. Ал енді сіздердің оларыңыз комментарияға жазып кетіңіздер. Қазір мен енді сіздерге толық көрсетемін. Міне достар, толық деген кезде мен сіздерге міне осылай көрсеткім келген. Қазір мен сіздерге енді осы немді жакетімді шешіп, рубашка мен галстукты киіп көрсетемін. Осындай брюки мен қарсы алыңыздар тоже. Міне достар, дайын. Міне осындай менде галстук, темный синий, біздің классменнен алғанбыз. 1 сентябрьда осылай салынып тұрады. Ал енді біз шығарайық. Шығарсақ енді достар білмеймін. Осылай болып тұрады. Негізі шығарсақ та достар әдемі, конечно. Енді сіздерге қалай. Маған негізі күшті. Все, енді келесі лук. Достар, кстати, мен сіздерге еще мынаны вообще көрсетуді ұмытып кетіппін. Мынау менде, короче, жемпір осындай. Мен оны 1 сентябрьда алған болатынмын. Және де осындай брюкімен осылай көрінеді. Бұны біз тоже глазменнен алғанбыз. Мына жерлерінде значок бар. Міне, глазмен. Осындай темно-синий, галстукқа прям өте сай екен. Ал енді шығарып көрек. Шығарсақ енді достар білмеймін. Себебі біздің жемпіріміздің өзі рубашкадан кішкентай болып қалады. Білмеймін достар, білмеймін. Бірақ қаржысы осы рубашканы салсақ вообще әдемі көрінеді. Енді менің келесі сіздерге көрсететін лугым, ол менің бұрында алған лугым. Бұл мен достар, осы форманы мен 6 класстың соңғы жақтарында киген болатынмын, себебі біз карантинде болдық, және де карантиннен кейін бізді бақылау сондай жазуға прям мектептің соңғы күндері бізді шақырды мектепке. Яғни біз БЖБ-ТЖБ-ларды мектепте тапсырдық, және де көп баланың киімдері ол кезде уже қысқарып қалған болатын, себебі карантин бізде 2-1 жылдай болды. Бір жылдай болды. Сол кезде біз уже почти свободный форма деген сияқты болады, себебі барлығы қандай форма кигісі келеді, сонда киіп жүре берді. Негізі бұрында бізде строгий форма болатын, ал карантиннен кейін уже осындай форма пайда болды. Ақ үсті және де қара асты. Мен осындай қара шалбар алдым, яғни джинсы деп те айтуға болады, және де осындай рубашка. Мына жерде осындай обманка. Қазір енді мен осыны киіп көрсетемін сіздерге. Міне достар, бұл форма негізі достар маған вообще ұнап тұрған жоқ, себебі бұның барлығы маған қысқарып қалыпты. Мына рубашканы қараңыздар. Негізі бұл форма маған қатты ұнап тұрған жоқ. Мына джинсымен тек қана бір ұзындау, бір футболка, сондай кисек қана нормально болады деген ойдамын. Ал вот мынау рубашка так уж себе. Ал сіздерге қалай? Білесіздер. Достар, менің келесі лугым, ол менде тоже осы немен болады, джинсымен. Біріншісі ол менде осындай
толстовкамен болады. Бұл не осындай қалыңдау толстовкам. Мына жерінде міне суреті бар. Және де мына жерде Train Railer деп жазылып тұр. Білмеймін, бұл, наверное, бір актер. Есімде жоқ уже. Киіп көрейік. Міне, достар. Мына жерде міне менде жаңағы джинсы және де осы толстовка. Бұл толстовканың міне қолы әлі маған үлкендеу болып тұрған сияқты. Бірақ вот уже ұзындығы қысқара бастапты. Бұны енді көшеге уже күн суытқан кезде киюге болады. Себебі екеуі де ол прям қатты жылы. Күзге сондай көктемге арналған. Точно жазға емес. Міне, еще достар, мына жерде водолазкасы бар, бірақ мен оны осылай ішіне салып қойдым. Мені міне осылай сыртқа шығарып, осылай істеп алуға болады. Мойынды зато ауыртпайды. Жөтелмейміз. Енді келесі лук. Достар, мен уже киіп алдым. Мне ұзындығы негізі, по-моему, нормально, себебі бұған уже алдыңғы қыстан бері мен бұны киіп келе жатырмын, сондықтан да ұзындығы менің ойымша реально күшті. Даже қолдары да маған әлі қысқармаған. Юбка глаз мінен алған. Пиу. Және де рубашка, ол ана жерде қалып қойды. Сол рубашкамен мен сіздерге еще жакетті жаңағы көрсетемін. Давайте кинеміз. Достар, мен дайынмын. Міне. Мен негізі бүгін осылай мектепке барған болатынмын. Міне, достар, мен дайынмын. Міне, юбка. Рубашка, мне жемпер жаңағы айтқан, галстук, және де рубашка жаңа айтқандай. Мен бәрін айта берем жаңа. Осылай көрінеді. Все, достар, дайынмын. Осылай көрінеді, негізі жаман емес, бірақ қалай айтсам болады. Мен бұндаймен вообще никогда мектепке барып көрмедім. Бірақ лучше достар негізі жакет. Арты міне осындай. Мен бұны вообще бұрында алған әлі де қысқармаған. Мына жерін мен, кстати, осылай бауласам. Осындай болып тұрады. Ужас, достар. Не надо байлауға вообще. Ашықтыра берген әдемі екен. Күшті, нормально. Міне, достар, мен уже киініп алдым. Осындай фиолетовый бос тұрады. Комбинезончик осындай. Футболкасы, достар, кішкене маған. Кішкентайлауыма білмей, мен просто өзіме всегда өзіме кеңірек бір футболкаларды аламын. Может, үйреніп қалдым, білмеймін, бірақ мына футболкамен мен обычный мынандай шорты деппін ғой, шалбарлармен жүре алмаймын, себебі біртүрлі көрінеді. Ал енді достар, келесісі ол менде осындай футболка. Мына жерде міне бізде Калифорния деп жазылып тұр. Калифорния эст 1991 год. Және де осындай менде екі менде шалбар бар. Осындай біреуі сұрлау, қоңырлау кішкене, ал екіншісі қара мен ақ. Мен міне осы футболканы қай шалбармен киемін деп ойлайсыздар? Әрине, осы қарамен киемін, себебі екеуі прям қатты үйлеседі. Қазір енді мен сіздерге осы екеуін көрсетемін. Пабах-пабах-пабах. Міне, достар, мен киіндім. Міне мен шалбарым. Бұл шалбар маған тоже кең. Өте вообще күшті. Балағы да маған ұзынырақ. Қазір мен сіздерге оны
көрсетемін, достар. Міне оның балағы. Бірақ оны, конечно же, қысқартуға болады, белім бір рет бұрап. Сол кезде вот по размеру болады. Және де футболкасы міне осындай, Калифорния жаңа көрсеткендей. Бұл енді қысқа да емес, ұзын да емес, вообще супер. Ал енді келесі. Неге мен камераны жаптым, даже білмейм. Келесі менде осындай шалбар. Клеткаға ұқсайтын. Және де осындай толстовка. Бұл толстовка маған достар. Оверсайз толстовка. Осындай фиолетовый, на жерде жазу бар. We are the future, I will change the world. Яғни біз болашақтан біз. Мен осы өмірді жақсы жаққа қарай айналдырғым келеді, короче. Осыны надпишпен, осы екеуін қазір мен кейіп көрсетемін. Пиу-пиу-пиу-пиу. Міне, достар, мен болдым кейініп. Міне осындай толстовка. Осындай менде көрсетер ма қандай ұзын. Мен міне осындай киімдерді өзіме көп аламын. Қолы да міне. Зато мұздамайды қолым. Вообще күшті. Және де осы шалбар, кстати, сіздерге көрсетуді ұмытып кетіппін. Бұның еще мына жерлері өте қызықты, себебі қараңыздар, мына жерде осындай бір штука бар. Мына жерде тимешка. Міне. Все, достар. Енді, достар, сіздермен қоштасайын, себебі мен сіздерге барлық гардеробымды көрсетіп шықтым. Сондықтан да енді мен еңбегімді бағалайды деген ойдамын. Мен сіздерге өте қатты тырыстым, осы видео ұнайды деп тырыстым. Сондықтан да жаңағы айтқан заттардың барлығын, яғни лайк, подписка, колокольчик және де комментарий, конечно же. Міне, енді давайте. Кстати, достар, сабақтарыңыз қалай? Комментарияға жазып кетіңіздер, себебі мен сіздерде вообще сұрауды ұмытып кеттім, себебі 1 сентябрьден бастап сіздерден сұрамаппын ғой сабақтарыңыз қалай деп. Сабақтарыңыз қалай? Жақсы ма? Менде барлығы жақсы. Мен 5-ке оқып жүрмін пока что. Мен еще 7-ші класс оқимын, сондықтан да маған қиын болып жүр. Еще сіздерге мен видео түсіріп жүрмін. Мен мысалы жаңа ғана мектептен келдім. Тамағымды жеп алдым, видео түсіріп жатырмын, және де қазір мен видеодан кейін уже сразу сабағымды оқимын. Сондықтан, достар, барлығы сіздер үшін міндетті түрде менің айтқандарымды ұмытпаңыздар. Және де, достар, егер ұмытпасаңыздар, 50,000 подписчикке мен конкурс ұйымдастырамын. Сондықтан да, давайте, барлықтарыңызға сау болыңыздар!